Құрмет, елге, ұлтқа деген құрмет. Қазақ тілін үйренуге деген ынта жігер ұлттық ұлан қатарында да арты үстінде. Осы орайда өңірімізде мемлекеттік тіл менің тілім атты байқау өтті. Сайысқа 5 қаладан келген өзге ұлт өкілдері қатысты. Орталық Қазақстанның әскери бөлімшелерінде өткен жарыста оза шапқандар бүгін Петропавл қаласына жиналды. Жалпы республикамызда ұлттық ұланға қарайтын 40 әскери бөлімше бар екен. Менің тілім атты байқау сайысы Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның барлық әскери бөлімдерінің орналасқан өңірлерде өтіп жатыр. Жалпы ұлттық ұланда 4 өңірлік қолбасшылық бар. Ол батыс, орталық, шығыс, оңтүстік бөлінеді. Ал бүгінгі іс-шараға өткізіліп отырған іс-шараға бұған 5 әскери бөлімнен келіп отыр. Қостанай қаласынан, Қарағанды қаласынан, Теміртау қаласынан және Степногор қаласынан келіп отыр. Осы өзіміздің Петропавл қаласындағы орналасқан әскери бөлімнен қатысып отыр. Әскери қызметшілер еліміздің қорғаны екені анық. Әрине, олардың әрқайсысы патриот, ұлт жанашыры және елін шын сүйетін азамат болуы керек. Негізгі мақсатымыз бұл мемлекеттік тілдің қолданыс аясын және қолданылуын, құжаттар айналымындағы өзінің рөлін дамыту ары қарай. Бұл ретте аталған конкурсында өзінің рөлі өте зор. Бүгінгі кезеңде көретін боласыздар. Мен ойлаймын, кезеңде тек қана шын мықтылар өздерінің тілге деген шын жанашырларын, шын сүйіспеншілігі бар жігіттер жеңіске жетеді деп ойлаймын. Кирилл Пономаренко Қостанай қаласындағы 66-97 әскери бөлімінде бақылаушы болып қызмет етеді. Ұлты орыс, әскери азамат, қазақ тілін тереңінен білуге құштар. Ат шаптырып шауып келдім шашу үшін, бол бәйгеде тақымыңды қысағайын. Келдім сонау Қостанай өңірінен, 66-97 әскери бөлімінен. 21 жастағы жігіт қазақ тілін 1,5 жылдың ішінде үйренген екен. Тіпті жетік меңгеріп алған десек артық айтқанымыз емес. Ол сайыста өзің өлең жолдарымен таныстырды. Абай Құнанбаевтың 16-шы қара сөзін оқыды. Бірінші тур негізі алдын қайда болатын, әр қалада, яғни өзіміздің бөлімнің ішінде. Сол кезде көптеген өзіміздің әріптестер қатысты. Сонда да Мағжан Жұмабаевтың бірақ басқа әндерін орындадық. Сол жерден бірінші орынға ие болып, осы Петропавл қаласына жолдама алдық. Бүгінгі жарыста Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арнайы сағындым деген әнін орындаймын. Жалпы конкурс 3 кезеңнен тұрды. Қатысушылар өздерін таныстырып, мақал-мәтел айтып жарысты. Ал 3-ші кезеңде қазақ тілінде қойылым қойды. Барлығы 6 адам қатысты. Отан, отан достық. 3 мақал. Отан үшін күрес, ерге деген үлес. 4 мақал. Өз елінде көріп шыққанды отыр. 5 мақал. Сайыста жеңімпаз атанған қатысушы республикалық кезеңге жолдама алады. Дүбірлі дода ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күніне орай 42-тің 5-і күні Астана қаласында өтеді. Аснури Абдулла, Азамат Баймұхан, МТРК.